Сәлеметсіздер ме, әділқазылар алқасы! Мен Семей қаласы Мұхтар Омарханұлы Әуезов атындағы педагогикалық колледжінің ППП 240901 топ студенті Бейсенбаева Еркежан. Мағжан Жұмабаев, «Оқжетпестің қиясында». Арқада Бурабайға жер жетпейді, басқа жер ойды ондай тербетпейді. Бурабайдың көлі мен Көкшетауды көрмесең, көкіректен шер кетпейді. Қиясымен бұлт құшқан Оқжетпестей басқа тау ойды аспанға өрлетпейді. Арқада Бурабайға жер жетпесе, Алашта Кенекеме ер жетпейді. Көкшеде күңіренген Кенем қайда? Дариға, жүрегімді дерт өртейді. Көкшені күндіз-түні мұнар басқан, қап-қара бұлттармен құшақтасқан. Алдында бұйра жалды бөлек тау тұр, Көкшеге қосылмаққа қойнын ашқан. Мөп-мөлдір, дөп-дөңгелек көл ортада жел ойнап, ақ бетіне меруерт шашқан. Сол көлдің жағасында Оқжетпес бар, жасаған мұнарадай құйып тастан. Найзадай Оқжетпестің қиясына жалғыз-ақ Кенекем ғой қадам басқан. Алашта талай-талай ерлер өткен, ерлерде Кенекеме кім бар жеткен? Сүйремей елін ерге, көрге сүйреп, ер емес, ершіктер ол елді еңіреткен. Жалғыз-ақ Кенекем ғой қайрат қылған, қазақты құтқарам деп қалың өрттен.